Сәлем, сәлем барлықтарыңызға, қалдарыңыз қалай? Біз уже міне мектептің киімдерін, заттарын алып болдық. Болдық деп ойлаймын. Қажетті заттарды ғана алдық. Тағы да керек болса оқып жүрген кезде алатын шығармыз. Қазір киімдерді содан кейін констабарларды көрсетеміз сіздерге. Аякошта алып алды. Ангелюкта үшін бұл жылы оңай алдық. Бардықта бірек жерден ғана көріп тез-тез алдық, ұзақ жүрген жоқпыз. Мына жерден осылайынан шашылып атыр. Анлюк бұл жылы сарафан алды, юбка алған жоқ. Біркеш, біркеш деп бұңғы сарафаны да кеш, бірақ күшті сарафан өзіме маған да ұнат. 3-4 сарафан кейіп көртті, осы сарафанды бірден мә, мама күшті, күшті деп осыны алып алды. Ешқандай артық нелер жоқ, е? Артық жаңа сурет жерінде нелер не дейтін еді өшім артық заттар жоқ. Мынау да былайша алып тастауға болады, иә. И кофтасы да сондай алып тастауға да болады. Мынаны алып тастасаң да болады, вообще сол кезде қап қара болып тұрады, бірақ ол тұра берсін, ол ондай қатты артық болып тұрған жоқ. Етек жағы осылайынан төгіліп тұрады ше, күшті өшім. Маған ұнат Анлюктің осы жылы таңдаған сарафаны. И осындай тоже еш нәрсесі жоқ, ақ кофта алды. Алдыңғы жылда осындай кофта алған тұғын Анлюк. Ешқандай гүлдері жоқ, жылтырлақтары жоқ, жууға да ыңғайлы. Сыртынан жемпір кисең де, жакет кисең де кедергі жасамай, мешат етпей. Міне мынандай сияқты заттар ғой, айта алмай тұрғаным, осындайлар жоқ деп. И сосын Анлюк туфли. Анлюк те Аякош те туфли алған жоқ. Біз не ала салдық? Кеті ала салдық. Кеті. Я, өткені танкеткілері бар. Туфлиді киіп қарық қылмайды да, аяқтарын қажайды ол ертең. Еще, білмеймін, өшім туфли алмай қойдық. Осындай гольфи шамалы күн жылығанға. Күн шамалы салқында батса осындай ақ колготки. Екеуінікі бірдей. Аякоштікі де осындай өте ме? Осындай ақ колготки Анлюк, и осындай үлкендеу бантик алдық. Аякошқа үлкен алған жоқ, біз Анлюкке осындай үлкен бантик алдық. Күшті бантигі, үшін бантигі әдемі. И тағы да және Анлюктің сумкасы. Алдыңғы розовый сумкалар алған алдыңғы жылы Анлюк. Осы жылы осындай, білмеймін, Анлюк үлкейіп кетті ма, суреті жоқ, анасы жоқ, осындай алам деп осындай алды ғой. Негізі шамал үлкенде қыздар ұстайтын сумка ғой. Анлюк сенің сурет күлгін сумка алуың керек қой. София бірдеңе бар сумкалар. Сосын осындай күшті жемпір алды. Сентябрьде уже салқын болады ғой, азында сабаққа баратқанда осылайынан сыртынан кие салатын әдемі жемпір алды. Неше жұп жұмсақ. В общем, қазір осыларды мынаны еще былайынан қайырып қояды. Мен вообще жеңдерді осылай қайырып қойған жақсы көремін. Бүйтіп не қылып па? Қалай еді, жеңін бүйтіп ұстап жүргенді ма? Ал енді осылардыға сіздерге киіп көрсетеді Ангелюк. Киім дегенше сіздерге аяқ киімін көрсетейін. Ал Анлюктікі Аякоштікі. Мүшім Аякош тәтенкінде аламын деді ғой, бірақ бұнікі осындай жасыл. Анлюктікі осындай оранжевый. Еще мына жерінде қараңыздар, кішкентай қалтасы бар. На не саласың Анлюк? В общем, осындай аяқ киімдер алды. Білмеймін, туфли алғысы келген жоқ екеуі де. Негізі Анлюк туфли алғысы келген жоқ, Аякош тәтеніне алады, соны ала салды ғой. Тәтенікіне ұқсатып. Обай, мектепке баратын қыздар, міне дайын қыздар. Міне, үшінші класқа және нілі бойға баратын қыз Айкосиға. Мен бірінші класқа баратын сияқтымын, иә? Бірінші класқа баратын сияқтысың. Айкоси, сумкаңды көрсетші сен кәні. Аякош осындай Микки Маус. Мен көрсетейін ба? Иә, қазір көрсетеміз кәні. Ары қарасай, өзі осындай Микки Маус сумка таңдап алды. Кішкентай өзіне шақ қылып ше. А то сумкалар деген мынандай болып тұр ғой, аянаға дее болып. И кофтлер де үлкен болды. Сосын осындай форма алдық та, көйлек рахатный жерлері жиырмай тұрады, қайта әдемі болды. Иә, сарафан сияқты. Көрсетсінші, міне мына жерде ақша жинайтын кошелегі бар екен.
уже ақша салып қойған ішіне папасы. Мәссаған, бай, Аякош, кешке қаужаймыз. Е? И міне қараңыздар, Аякоштың бантигі күшті. Аякошқа осындай бантиг алдық. Ал Аннулекке дәу бантиг алдық. Бантигін тағы көрсетсей. Дұрыстап тақсай шашыңа. Бір хвостиктен не хвостик шығарып атсын, ба не істеп атсын. Міне қыздардың аяқ киімдері күшті болып тұр иә, осындай аяқ киімдерді көп жақсы көреді ғой. Мен де жақсы көремін осындай аяқ киімдер, ыңғайлы. Негізі не гольфи бар Аякошта да. Өзім колготки киім деп мына жеріне қызығып тұр. Ойбай, прям жұлдызы бар ма? Нәксті болды. Құтты болсын Аякош. Нешеге оқисың енді сабақты Аякош? 10-ға оқисың ба? Бұндай баға бар ма не? Ал достар, қалай екен комментарий жазып, қыздарға лайк басып кетіңіздер. Барлықтарыңызда күшті осында күшті-күшті киімдер алып дайындалып атқан шығарсыздар уже. Констабарды да онда көп алған жоқпыз. Нақты керегін ғана алдым. Қазір көрсетеміз, нақты салып қойдық уже. Еще дұшы киімдер бар қыздардың, бірақ олар асты үстін алған жоқпыз, спортивка қылып. Ше, біз футболка бөлек и не аламыз. Трико аламыз бөлек, әдемі қылып, андай қылып, спортивка қылып алғанды. Білмеймін, ұнамайды. Аякош, Аннулек ма? Джемпіріңді киіп көрсетші. Аякоштың джемпірі жай күшті, көп кішкентай да. Мод, мына жерде қысқа болып тұратын. Жып жылы ма? Рахат, жып жылы болып кетті, осындай тоқымалар күшті. Міне, кішкентай ханшайымдар, осындай бірден сөйтіп жүрген ұнай ма саған? Амаған қайта қайырып, мына жерінде бәрі жиналып тұрған ұнайды. Иә. Қолың жиналып. Саған сөйтіп тұрған ұнай ма? Вообще осы достар, қыздардың алған киімдері күшті екен. Құтты болсын, құтты болсын. Сабақты 5-ке оқыңдар. Барлықтарыңызда сабақты 5-ке оқып, үздік болыңыздар. Біз енді констоварларын көрсетіңдер. Констоварда бір көп қып алмаппыз. Е, аша берші, қайны көрекші. Пенал толқы, толқы деп бұңғы. Аякош қана алды, Аннулекке ұмыт кетіп біз, е. Енді келесі бір шыққан кезде аламыз обязательно. Дәптер обязательно қыздарға, мынандай не алды, альбом алды екеуі. И ұштағыш, өшіргіш, осындай. Два в одном өшіргіші и ұштағышы біргеме, неше түрлі ұштағыштар, неше түрлі өшіргіштер тұрғы, үшінен ашалмай алдым. Кәні, нан Аякош өзі таңдады, осындай, іші көрініп тұратын. Ішіндегісі көрініп тұрады екен. Күшті екен, Аякош, наны қандай әдемі, басына қарбыз киіп алған қыз ғой. Сол қалам, ручка, сызығыш, үйде де бар сызығыштары. Ручка екеуден алып едім ғой. Пока екеуден алдым да, біреуі қанық, біреуі ашықтау жазатын қалып. Иә, Аннулектікі де бірде ұштағышты. Сосын дәптер қап алдық, білмеймін, көп қып алдық. Аннулектің қаламы мынандай. Аякош таңдаған қалам. Онда екеуден майлы шығар, білмеймін. И Аякош мынандай фломастер таңдады. Аннулектікі дәу екен фломастерім, иә? Аннулектікі дәу фломастері. Көрекші қалай жұғатындарын. Көрейін деп едім ғой. Жақсы көремін осындай фломастерлерді. Айкөзі ашып берші, мен бір болмай ма? Неудобно. Аннулек сен қандай екен? Дәу дәу ма? Бір болмай да ашып. Ебайна, жүңшке болып жаң еғылады екен бұл. Бас, дәу қалың болған мен жүңшке болып жұғады екен Аякош сенікі. Ал бірден жауап бұл. Аннулек сенікі ше? Сенікі де, жүңшке болып. Бір жағы ғана ма? Бір сенікінің цветінде екен, е? Яркелау екен, е? Андай бір өздерінші күшті ғып, необычны ғып жасағанда, бірақ бәрі бірде ғой. Несі ғана, осы түрлері, мына бір бастары, солар ғана ішін қымбат қып тұрған, әйтпесе бәрі бірте ғой. Бірте екеуі сіз ғана, просто Аннулек қымбатта болды. Аякоши, бірден маған салып қой бер фломастерлеріңді, уже қабы жыртылып қалды.
Үшті кен сен пеналың, ай бұл. Еші бұлар айтпақшы түсетіне бұлма қалды. Қажет боламын, мектепте білмем ғой, бірақ нандай ішінде нандай коробкілері бар. И нандай жасайтын. Нандай қырқып жасайды. Еші түсетіне бұмаға и түсетіне картон бар. Иә, бәрі ішінде ғой. Оригами жасайды бірден. Готовы еші. Қақтай көшті кіміне. Міне мысалы, мынаны неғып қойған, бұлай қырқасың, бұлай қырқасың, сөзін бұлай істесең, үсіндей шығады, динозавр шығады, балық шығады. Қазір бір екеуін жасап көреміз, шынымен суреттегі де шығам екен. Сондай ғып істей аламыз ба, мынаны қырқып, бұлайынан бүктеу керек ба, өзің білмей суретіне арсаң, қиын сияқты ол. Осындай заттар алды қыздар. Әдем болып тұрады екен, Анүлік, сен де осындай аласыз, қараш, жеңілді, ішіне салып қой. Жейіп жеңілді, оңай ашылады. Ана, сендердің пеналдарың бар қой, қалта-қалта, дәу, бұлайынан ашасын. Мынау деген рахат екен аяқ ұшы, е? Дәу болып ашылады да, ішіне еркін алып саласын. Еші сұртынан көрініп тұрады, ішіне ручкың бар ма, десе, бейті қарай саласын. Бар жоқ деп. Еші, Анүлік, аяқ ұштық қонады, Анүлік, есілі үшті осында елсінде. Ой, сызғыш сеймайды жар оған. Сонда күнделік алдық, бір мен төртінші класқа дейді. Пеш-пеш, Алихан бірдеңе сұралаттыр. Білмейм. Жолда жүру ережелері, мектеп, школа, үй, магазин дейді. Наклейкіма немене? Наклейкіма де. Осында бірдеңелер жүрін күнделіктің ішінде. Осында керек кітаптар, сауат ашу дейді. Не нау? Үшін осындай заттар жүр ішінде. Әнілік қызым, күнделігің беске толсын енді, құдай қаласа. Әзірге осындай заттар алдық, дәптерлер алдық. Үлкен көз керек болады шығар деп, кішкентай көзді аздау алдым, білмеймсі Әнілікке. Жылдың ортасында сұрайды жар, үлкен көз. Аякушқа андай готовый дәптерлер сұрайды шығар, налявойға математикадан, жазудан, дәптердің қажеті болмайды шығар. Тағы да қажет заттарымызды жаймен деп ала береміз. Не, достар, бізде осындай видео шықты, қыздарын алған заттарын осылай сіздерге көрсеттік. Видео сіздерге ұнаса лайк басып, комментарий жазып. Комментарий жазып, тіркеліңді ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше, сау болыңыздар. Пока-пока.